Үндістан парламенті болса, елде тауарлар мен қызметтерге бірыңғай салық енгізілетін жариялады. Ол көптеген мемлекеттік және жергілікті салықтарды алмастырады. Жаңа жүйе бойынша тауарлар мен қызметтер бойынша негізгі 4 мөлшерлеме бекітілген, көкөніс, сүт секілді кейбір тауарлар бірыңғай салықтан босатылады. Бұл Үндістан тәуелсіздік алғаннан бері елде өткізіліп отырған ең ірі салық реформасы болып табылады. Үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше, шара елдің жалпы ішкі өнімін 1,5-2% арттыруы тиіс.